Қызылорда облысындағы Мақпалкөл ауылының диқандары егіске әдеттегіден 10 күн бұрын шықты. Ал жылдың басты жаңалығы суармалы егіс алқаптарының жаңғыртылуы. Игі істің басында жергілікті инвестор. Тілші бейнематериалында толығырақ. 400 гектар жерді Мақпалкөл диқандары 5 жылдан соң қайта қалпына келтірді. Биыл осы алқапқа егін егіледі. Ауыл механизаторы Назарбай Жәметов осы кезде білегін түре жұмысқа кірісті. Онымен қатар дала жұмыстарына ауылдың тағы да 19 еңбеккері тартылды. Бұл жер 5 жылдан бері егілмеген жер, осы ауылдың азаматы кеп қолға алып осы жерге күріш дақылын егіп отырмыз. Ауылдың азаматтарына жұмыс табылып, осы жерден өнген өнімдерден күздігіне жинап, сол ауылға көп жақсы өнім болайын деп тұр. Жарамсыз алқап бас аяғы 20 күн ішінде арам шөптерден тазартылып тегістелді. Егістікті қайта қалпына келтіруге жергілікті инвестор 22 миллион теңге бөлген. Нәтижесінде мақпалкөлдіктер егін егу жұмысына ерте кірісіп кетті. Жер адамның асыраушысы дейді. Бұл жерде бұл жер барлық осы ауылымыздың тұрғындарының жер үлесінен құралған жер. Бұл жер игеріліп өнім беру керек. Ол өніммен осы ел халық күн көру керек. Ал инвесторға мемлекет тарапынан үлкен көмек көрсетіліп, 5 миллион теңге субсидия берілді. Айта кетерлігі, жалпы сыр диқандарына өткен жылмен салыстырғанда биыл 500 миллиард теңгеге артық субсидия бөлінген. Қазір 2 миллиард теңгенің үстінде биылғы жылы субсидия төленетін болады. Олар жаңағы мына суармалы судың жеткізіп беру қызметі, сол сияқты басымдықтарға, дақылдарға, мына алынған минералды тыңайтқыштарға, сол сияқты мына жеміс, көп жылдық жеміс-жидек дақылдарын егу. Ал жалағаштықтар азық түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету бағдарламасын жүзеге асырмақ. Осы орайда жер қорынан мемлекет мекеме қызметкерлеріне 40 гектар егістік телім берілмекші. Бұл бағытта жасалатын жұмыс ең негізгісі құнарлы жерді анықтап, каналдардың бәрін тазартып, қызметкерлер тарапынан әр апта сайын келіп өзінің жерін баптап, біздің тарапынан бұл жерді өндіріп, сумен қамтамасыз етіп және күз кезде бұл азық түлікті жинап беруге көмектесу. Көктемнің әр күні жылға азық. Толық дайындық жасаған Мақпалкөлдік күршілерге ауа райда оңқабақ танытып отыр. Ал облыс диқандарына қойылып отырған басты талап суды барынша үнемдеп пайдалану. Қызылордадан Шарипа Сақтапова, Мөлдір Құлмұрзаева, Нұрлыбек Нұрмаханов, ұлттық арна.